Assalamu alaikum. Test soruqlarına cevap berek. Önce bir 15 soruqqa cevap berip körek. Al gettik. Tak, önce qazaqçasını qoyaq. Qazaqçasını qoyaq. Al gettik. Jük kölügünün jürgüşüsü qılısta jürüp ötödü deydi. Jük kölügünün aldında ne görünüp tur? Kişkentay 3 burus sıktar görünüp tur. O ne degen söz? Жол бер деген сөз. Сондықтан бұл жерде жүк көлігі жеңіл машинаға жол береді. Өте дұрыс. Ары қарай кеттік. Келесі сұрақ. Арт жақпен жүріп келеді. Автомагистральда артқа жүруге болмайды. Так, қозғалысқа тыйым салынады дейді. Бірінші жауапты қоямыз. Өте дұрыс. Ары қарай кеттік. Не деген келесі сұрақ? Қиылыстарда екі жолақты жолмен жүріп келе жатып басып озуға рұқсат етіле ме? Қиылыстарда екі жолақты. Егер басты жолмен келе жатсақ, светофор жоқ болса, онда болады, иә? Тек реттелмеген қиылыстарда дейді, реттелмеген көше қиылысында басты жолмен дейді, яғни Д. Негізі сіздерге кеңес беретін едім, кез келген жол қиылысында озбай қойыңыздар. Бәле саналық озбай қойыңыздар. Та, 4-ші сұрақ. Велосипедшіге жол маршрут көліктері үшін бөлінген жолақпен жүруге бола ма дейді. Болады, егер ол оң жақта болса. Ортада болса, бәрде болса болмайды. Так, рұқсат етілген 14 жастан асқан адамдар рұқсат етіледі, тыйым салынған дейді. 14 жастан жоғарғыларға деп қояйық. Не, өте дұрыс екен. Негізі 14 жасқа дейін жалпы жолға шығуға болмайды. Та, мен нені басып жібердім? Көрсетілген белгілердің қайсысы шлагбаумен жабдықталмаған темір жол. Жабдықталмаған, яғни ол екінші. Екінші сурет. Та, 2 деген цифр ол қысқа екен. Келесі сұрақ. Осы жағдайда жедел қызмет көлігі жол қиылысын бірінші болып өте алады ма? Так, бұл жерде деген жүріп келе жатыр төбесіндегі жанып, сондықтан әрине ол бірінші болып өтіп кете алады, бірақ өте сақ болу керек. Көк түсті жарқылдауық маягы және арнайы дыбыс сигналы қосылған болса, иә дейді. Иә болса, осыны бастық, ары қарай кеттік. Келесі сұрақ. Көлік құралын апта сайынғы жүргізу ұзақтығы мынадан аспауы тиіс. Апта сайын. Енді күніне 8 сағат десек, онда қанша 40 сағат бола ма? 40 сағаттан аспау керек та. Өте дұрыс. Ары қарай кеттік. Көліктерге қандай бағытта жүруге рұқсат етеді? Мына жерде мұқият болайық. Кері айлануға болмайды деген белгі тұр. Басқа ешқандай белгі жоға жол бер деген қатысты емес. Яғни тура оңға және солға дейді. Тура оңға солға және кері бағытта дейді. Негізі. Андай 5-ші топтағы информация, яғни ақпарат беретін белгілер болса, жүргізуші полиция қызметкерінің сигналына бағынамыз. Алайда біз мына жерде тура оңға және солға дегенді басып көрейік. Өте дұрыс. Ары қарай кеттік. Қандай жағдайларда көлік құралы ірі көлемді жүк таным белгісімен белгілеуі міндетті дейді. Егер артынан немесе алдынан 1 метрден асып кетсе деп айтамыз. Немесе жанында 0,4 метр. Иә, осы жауап дұрыс. Б деген жауап. 10-ші сұрақ. Осы жағдайда жүргізушілердің қайсы ережені бұзды? Та, бірінші бұл видеоны көруіміз керек. Не деп тұрғаны? Так, бұл көлік бұзылып тұрған сияқты шамасы, бірақ бұл деген бұндай жағдайда артына белгі қою керек. Жауаптарын қарайық. Мына қара машина сызықты басып кетті.
Kızıl avtokölük jürgüzüşü buzdu deydi, ekeu de buzdu deydi, kara kölüktün jürgüzüşü buzdu deydi. Негизи бу жерде карап турсаңыз, бул аварика чыгып тур го деймин, каз таа көрүп, ишине не истеп тур, ал аварика чыгып тур. Яны ул сынып тур. Егеуде буз деп айтып болот, себеби ул биринчиден белги болгон жок. Ал кара машина болсо, ул сызыкты басып кетти, сызыкты баспай кетип калуу керек экен да. Егеуде буз деп тур. Энди түсініктемесін оқиықшы. Қызыл автомобильдің апаттық тоқтау белгісі жоқ дейді. Қара автомобиль таңбаны тұтас сызығын дейді, яғни жаңағы түпір тұтас сызықты басып кетті дейді. Сол біздің айтып жатқан әңгімені қайталап жатыр екен, яғни дұрыс. Ары қарай 11-ші сұрақ екен. 11-ші сұрақ не дейді? Осы жағдайда жүргізушілердің бұны айттық қой. Ары қарай кетпейміз ба? Келесі. Жүргүзүүчүнүн шаршаган күйү онун зейини менен реакциясына калай асир этет? Яарине эгер жүргүзүүчү шаршаса, онун зейини да, реакциясы да созулуп кетет, узак болуп кетет, э? Өсөт. Не деп жооп берип турат экен? Зейин алсыреди, реакция убакыты артат, дейт достор чыгар. Иә. Ары карай кеттик. Берилген белги орнотулган жолдорда уруксат этилди. Бұл енді автоарна немесе автомагистраль, тағы не істеуге болмайды дейді. Жолдарда рұқсат етіледі, бұл жерде не рұқсат етіледі? Үйренуге болмайды, мотоциклге болады, мопедке болмайды, артқа жүруге болмайды. Сонда тек болатыны мотоцикл. Түсініктемесін оқымай ақ қояйық, ары қарай кеттік. Осы жағдайда жүргізушінің тиісті әрекеті. Так, мына ак көлүктү айтып тур го. Керек болсо токтойт, керек болмосо акырындап жүрө берет, э? Назарын артып козголоп жалгастырат дейт, жүргүн бөлүгүнүн четине токтойт дейт. Кажеттилик болгон жагдайда токтоо мүмкүн. Мүмкүндүгү болуу үчүн жылдамдык төмөндөйт. Яны абайлап өтүп кетет, керек болсо токтойт. Келеси суроого кетейик. Келеси сурообуз биздин 14-чү суроо экен. Багдаршамдын кызыл жана сары сигналдарынын бірлесуі нені білдіреді? Ну, қызыл мен сары әлі жүруге болмайды, қызылдың уақыты бітіп жатыр деген сөз, бірақ әлі жүруге болмайды деген сөз. Реттелмейтін қиылыс туралы дейді, қозғалысқа тыйым салына және жасыл сигналдың қосылуына ескертеді дейді. Яғни жасыл болатын ескертіп жатыр, бірақ әлі болған жоқ, тыйым салына дәлел. Дұрыс, так, бүгінші соңғы сұраққа жауап берейік. 15-ші сұрақ, көлік жүргізушісі кезінде қосылған көк және қызыл жарқылдау маягы басымдық бере ме дейді. Яғни көк және қызыл маягы бар, яғни бұл жедел жәрдем. Әрине басымдылығы бар, ә? Сұрақ не деп тұр жалпы? Маяг басымдық бере ме дейді? Береді, иә, береді. Қосқан басымдық береді дейді. Қамтамас еткен жағдайда дейді. Енді осыны біріктіріп жаса да болады, ол деген әрқашан береді, бірақ бұл жүргізушінің өзі көз жеткеннен кейін ғана пайдалану керек. Бұл жерде сондай жалғасы болу керек еді, бірақ осыны басып көрейік. Негізі бұны жалғастырып жазу керек еді, басымдылық береді, бірақ көз жеткізіп барып қана деп айту керек еді. Ал енді осымен осы сұрақтар жауабын тоқтатайын. Қоштасып отырыңыздар, мына төмендегі көрсетілген телефондарға хабарлассаңыз әбден болады. Онда болса, сау болып тұрыңыздар.